Әлемдегі ахуалға байланысты үкіметте үш жоспар дайын. Украинадағы жағдай қаншалықты ұзаққа созылса, Қазақстан экономикасына да соншалықты әсер етеді. Сондықтан ұлттық экономика министрі дағдарысқа қарсы кешенді шаралар әзірленгенін айтты. Ресейге қарсы санкциялар салдарынан біздің қаржы нарығына да қысым күшейіп келеді. Ұлттық банк инфляцияның өсуі тәуекелдерін азайтуға, теңге жинақтарын қорғауға бағытталған шараларды қолға алды. Ол үшін алтын валюта резервтерін ұтымды пайдалану тәсілдер қаралып жатыр. Пессимистік сценарийге де дайындық бар. Оның параметрлері әртүрлі. Бастысы әлеуметтік міндеттемелер азаймайды деп сендіріп отыр үкімет мүшелері. Біздің қадамдар жалпы барлық әлеуметтік міндеттер жүзге асырылады. Себебі үкіметте оған қаражаты барлық мүмкіндіктері бар. Ал мен айтқандай бірнеше сценарийлер бар. Әр сценарий бойынша бізде жауап дайын.